Армысыздар, қадірменді ағайын, Алаутелер арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мұхтагүл Тәжімұханова. Қазақстан президенті халыққа үндеу жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев елдің қазіргі қиындықтарды қалай жеңіп жатқанына баға беріп, сонымен қатар жаңа міндеттерді жүктеді. Олардың ішінде жаңа мектептердің құрылысы, ең төменгі жалақының өсуі, бюджеттік секторды цифрландыру және тұрғындардың аудан әкімдерін сайлауы мәселесі бар. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жаңа жолдауында үкіметке бірқатар маңызды тапсырмалар берді. Оның пікірінше халықтың өмірі мен экономикасына оң әсер етуі мүмкін. Мысалы, ол зейнетақы жинақтарының шекті деңгейден жоғары бөлігін тұрғын үйді кейіннен сатып алу үшін отбасы банкіндегі шотқа аударуға рұқсат беруді ұсынды. Сонымен қатар ол тағы да мектептердегі орындардың жетіспеушілігіне назар аударды. Мектептердегі орындардың жетіспеушілігі орта білім беру жүйесінің өткір мәселесі болып қала береді. Ал тапшылық 225 000. Егер шұғыл шаралар қолданылмаса, ол 2025 жылға қарай миллион орынға жетуі мүмкін. Бұған дейін мен 2025 жылдың соңына дейін кемінде 800 мектептің құрылысы туралы нұсқаулар берген болатынмын. Бүгін мен бұл көрсеткішті 1000 мектепке жеткізу міндетін қойдым, дейді Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қасым Жомарт Тоқаев балалардың қажеттілігін көрмегендіктен мектепті тастап кеткен кездегі проблеманы атады. Ол үкіметке бұл мәселені байыпты түрде шешу тапсырды. Атап айтқанда, қашықтан оқыту форматтарына арналған ақпараттық жүйелердің сапасын арттыру арқылы мемлекет басшысы сонымен қатар Қазақстандағы ең төменгі жалақыны 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап қазіргі 42 500 теңгеден 60 000 теңгеге дейін өсіруді тапсырды. Бұл шара ел парламенті мәжілісінің депутаты Екатерина Смышляеваның айтуынша ел экономикасына оң әсерін тигізеді. Біздің ең төменгі жалақы инфляцияның өсуі нәтижесінде көтерілген жоқ, қайда апарады? Жалақысы төмен секторда өсім сатып алу қабілетіне, жалпы өнімнің өсуіне әсер етеді, дейді Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Екатерина Смышляева. Елбасы Қазақстан халқына жолдауын айта отырып, ең маңызды қадам ауыл әкімдерін тікелей сайлауды енгізу екенін айтты. Президент ауыл әкімдеріне дауыс беру мүмкіндігін беру туралы ұсынысты 1 жыл бұрын жариялаған болатын. Енді тағы бір жаңалық. Бұл мен өткен жылғы жолдауда ұсынған саяси реформаның іргелі сәті. Бұл шешім ауыл тұрғындарының мүдделеріне тікелей әсер етеді. Яғни қазақстандықтардың 40%-ан астамын құрайды. Бұл дұрыс жолдамыз. Қазірдің өзінде 2024 жылы азаматтарға кем дегенде пилоттық режимде аудан әкімдерін сайлау мүмкіндігі беріледі, дейді Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында Қазақстанда цифрландырудың маңыздылығын атап өтті. Мемлекет басшысы алдағы 5 жылда цифрлық индустриядағы қызметтер мен тауарлар экспорты кем дегенде $500 миллион жетуі тиіс екенін баса айтты. Бұл мемлекеттік секторды толық қайта жүктеуді қажет етеді. Оның айтуынша, қазіргі заманғы деректер орталықтарын құрып, Қазақстанды жаһандық цифрлық хабқа айналдыру қажет. Қазақстанда 2021 жылғы ұлттық санақтың негізгі кезеңі басталды. Ол 1 қыркүйектен 30 қазанға дейін өтеді. Оған арнайы сайтта онлайн түрде 1 қазаннан басталатын дәстүрлі түрде қатысуға болады. Қостанай облысында 1000-нан астам адам санақ жұмыстарын жүргізеді. Әріптесім тақырыпты жалғастырады. 1 маусым мен 30 маусым аралығында өткізілген дайындық кезеңінде Қостанай облысында 321 000 нысанның мекен жайы нақтыланды. Карталары санақ қызметкерлеріне жүктеме нормалармен құрылды. Бұл шенеуніктердің айтуынша халық санағының толық болуын қамтамасыз етеді. Ұлттық санақтың негізгі кезеңі бүгін басталды және ол 30 қазанға дейін созылады. 1 қыркүйектен 15 қазанға дейін sanak.gov.kz мамандандырылған веб-сайтында интернет сауалнама жүргізіледі. Ол виртуалды көмекшінің көмегімен респонденттерге олардың орналасқан жеріне қарамастан санақты дербес толтыруға және өздері үшін және олардың отбасы мүшелері желіде сауалнамаларды толтыруға мүмкіндік береді, дейді Қостанай облыстық статистика департаменті басшысы Айбек Ғалымжанов. Онлайн санаққа қатысу үшін азаматтар тіркелу керек. Адресі экранда көрсетілген порталда міндетті өрістерді толтыру қажет. Жеке сақтандыру номері, жеке басын куәландыратын құжаттың номері, телефон номері, электрондық пошта, растау коды мен пароль. Бүгінгі күні авторизацияның 4 түрі енгізілді. Электрондық пошта арқылы, телефон номері бойынша e-gov портал арқылы, айту қосымшасы арқылы, бұл айтудың көмегімен дәл мобильді құрылғының көмегімен өте ыңғайлы, дейді Қостанай облыстық статистика департаменті басшысы Айбек Ғалымжанов. Екінші әдіс бұл дәстүрлі үздіксіз сауалнама. Оны 1 қазаннан 30 қазанға дейін вакцинациямен, сондай-ақ жеке қорғаныс құралдарымен барынша қамтылған интервьюерлер жүргізеді. Ақпарат жинау үшін олар жеке сақтандыру номерін сұрайды. Жалпы алғанда адамға 91 сұраққа жауап беру қажет болады. Тұрғын үй шарттары, тіркеу, жас, білім туралы. Халық санағының екінші кезеңіне 1000-нан астам адам тартылады. Олар үй шаруашылығында орташа 833 респондент жүктемесімен 105 000 теңгеге жуық табыс таба алады.
Қол шатырлар мен гүлдер ұстаған оқушылар мектептеріне ағылды. Қостанай облысының бірінші сынып оқушыларының 12 мыңы үшін жаңа оқу жылы басталды. Олар үшін бірінші қоңырау соғылды, және сынып сағаттар өтті. Ауа райының қолайсыздығы ата-аналар мен оқушылардың көңіл күйін бұзған жоқ. Қалған 110 мың мектеп оқушылары үшін тәуелсіздіктің 30 жылдығы мен Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына арналған сынып сағаттары ұйымдастырылды. Үлкен қол шатырлар астында қолдарында гүл шоқтары мен бетіне маска киген бірінші сынып оқушылары Горький гимназиясының ауласына жиналды. Кешегі мектеп жасына дейінгі балалар, бүгінде тәрбиеленушілер мектеп өміріндегі алғашқы салтанатты жиынға бірінші қоңырауды естуге келді. Бірінші сынып оқушысы Алексей Луговской жаз бойы мектепке дайындалған айтты. Сонымен қатар ағылшын тілі мен сауаттылықты үйренген. Әкем маған мектепте біз жаңа достар табатынымызды және мектепке әрқашан көңілді болатынын және онда сіз қалаған нәрсені жасай алатындығыңызды айтты, дейді. Горький атындағы гимназияның бірінші сынып оқушысы Алексей Луговской. Пандемияға қарамастан бірінші сынып оқушыларына арналған линейканы ұстауға рұқсат етілгеніне ата-аналар да қуанышты. Жауын шашын олардың көңіл күйін бұзған жоқ. Қобалжу бар, әрине біз карантин жағдайында тек бірінші сынып оқушыларына арналған құрамның орын алғанына қуаныштымыз. Дұрыс болады, ауа райының қолайсыздығы көңіл күйді бұзған жоқ. Керісінше көтереді, дейді. Горький атындағы гимназия оқушысының анасы Дарина Аканова. Жарқын бимен вокал номерлері оқушылар мен олардың ата-аналарының көңілін көтерді. 21-ші жыл мемлекетіміздің тарихындағы елеулі оқиғаларға байы, еліміздің тәуелсіздігінің мерейтойы. Ыбырай Алтынсариннің туғанына 180 жыл, қазақ педагогы, ағартушы, жазушы, қоғам қайраткері. Және бұл оқиғалардың бәрі біздің жүрегімізде жаңғырады. Ең кішкентай бірінші сынып оқушылары үшін бұл жыл өмірдің ең қызықты, ерекше және жауапты кезеңінің басталуы болып табылады, дейді. Горький атындағы гимназия директоры Ирина Шушпанова. 2-11 сыныпқа дейінгі барлық басқа мектеп оқушылары үшін бүгін республика тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына арналған сынып сағаттары өтті. Пандемияға байланысты олар үшін салтанатты линиялар тоқтатылды. Жалпы биыл облыста 110 мың оқушы мектеп партасына отырады. Санитарлық нормалардың сақталуына қойылатын талаптар, термометрия мен маска режимі өткен оқу жылынан өзгеріссіз қалды. Жаңашылдықтардың ішінде алдыңғы сабақ уақытына оралу, ұзақтығы 45 минут және мектеп форма. Ата-аналар оны классикалық және іскерлік стильдегі киіммен алмастыра алады. Ашық арқылы кіруге қызметкерлерге арналған, ата-аналарға бұл жүйе арқылы кіруге рұқсат жоқ. Бұл елдің бас санитарлық дәрігердің жаңарлығымен білім беру ұйымдары үшін, соның ішінде мектепке дейінгі мекемелер үшін белгіленген ережелер. Оқу жылы басталғалы Қостанайдың балабақшалары қалыпты режимде толық топтарда жұмыс істеп келеді. Алайда бұқаралық іс-шараларға әлі де тыйым салынған. Ашық жүйесіндегі өз мәртебесін білмесе, балабақша қызметкерлері жұмыс орнына жете алмайды. Бұл елдің бас санитарлық дәрігері белгілеген ережелер. Журналда жазуы бар күнделікті термометрия, контактісіз тазартқыштармен қолды тазарту. Бұл әрі жұмыс күні пандемияның басталуынан басталады. Бірақ мектепке дейінгі балаларды бақшаға әкелетін ата-аналар ғимаратқа кіре алмайды. Баланы тек кіреберіске дейін шығарып салуға болады. Бізбен бірге ата-аналар балаларды тек кіреберіске дейін шығарып салады, яғни санитарлық дәрігер. Дәрігердің сол бұйрығында ата-аналардың ашық жүйесін қолданбайтыны жазылған. Себебі оларды білім беру ұйымына жіберуге болмайды. Шектеу шаралары жойылғанға дейін немесе релаксацияға дейін болған сияқты бұл туралы айту дұрыс болар еді. Олар балаларды кіреберіске алып келді. Тәрбиешілер тәрбиешінің көмекшілері кездесіп дәл осылай балаларды жұмыс күнінің соңында шығарып салады, дейді. Қостанай білім беру ұйымының қызметті қамтамасыз ету бөлімі секторының басшысы Татьяна Степанова. Айтпақшы, Қостанайдың бақшалары қалыпты жұмыс істей бастады. Еске салайық, карантиндік шектеу шаралары енгізілген кезде мектепке дейінгі ұйымдарда тек 15 адамнан тұратын кезекші топтары жұмыс істеді. Балабақшалар әдеттегідей жұмыс істей бастады, яғни пандемияға дейін балалар толық топтарда балабақшаларға баруға құқылы. Әрине, барлық санитарлық эпидемиологиялық нормаларды сақтай отырып, бұл балаларды қабылдау кезінде температураны өлшеу. Мұның бәрін балабақшалардағы медицина қызметкерлері мен тәрбиешінің көмекшілері жасайды, дейді. Қостанай білім беру ұйымының қызметті қамтамасыз ету бөлімі секторының басшысы Татьяна Степанова. Ұжымда науқас бала немесе мұғалім болған жағдайда әрекет ету алгоритмі де жасалған. Бұл барлық білім беру ұйымдары үшін бірдей. Бұл 2 апталық карантин. Қалалық білім бөлімі ата-аналарды балаларын балабақшаға жедел респираторлық немесе вирустық аурулардың белгілері болған жағдайда келмеуге шақырады. Мен осы мүмкіндікті пайдаланып ата-аналарға жүгінемін. Егер сіздің балаңыз жөтелсе, түшкірсе немесе температурасы көтерілсе, баланы үйде қалдырыңыз. Дәрігерді шақырыңыз және оны сол күні балабақшаға әкелмеңіз. Өзіңізді ғана емес,
сонымен бірге балаңызбен бірге топта жүрген айналадағы балалар да қорғаңыз дейді. Қостанай білім беру ұйымының қызметті қамтамасыз ету бөлімі секторының басшысы Татьяна Степанова. Балабақшалар қалыпты жұмыс істей бастағанына қарамастан бірнеше топтардың қатысуымен бұқаралық іс-шараларды өткізуге әлі де тыйым салынған. Қостанайда дамуында ауытқуы бар балаларға арналған түзету орталығы салтанатты түрде өз есігін ашты. Үш қабатты жаңа ғимарат өз жұмысын бастады. Қазір мұнда 70 бала қатынайды. Орталықтың бір ерекшелігі бұл саладағы жаңа бірегей бағыт даун синдромы бар балалармен жұмыс. Біздің түсірілім тобы орталықтың ашылуына қатысты. Қостанайда түзету орталығы пайда болды. Онда олар ерекше балалармен жұмыс жасайды. Мекеме өз жұмысын шамамен бір апта бұрын бастады. Бірақ салтанатты ашылуды бүгін өткізу туралы шешім қабылданды. Аумағы 900 шаршы метр болатын үш қабатты жаңа ғимарат жеке инвестициялардың арқасында салынды. Мен өте қуаныштымын әрине. Қарапайым балалардың дамуы үшін қалыпты жағдай ғана емес. Басқалар сияқты ерекше балаларға да мүмкіндік бар. Мен көмектесуге өз үлесімді қосуға осындай мүмкіндік алғаныма өте қуаныштымын. Үлкен кеменің үлкен саяхаты бар дейді жеке кәсіпкер Жанат Бертебаев. Орталықтың негізгі мақсаты ерекше қажеттіліктері бар балаларды дамытуға, оңалтуға және әлеуметтендіруге қолайлы жағдайлар жасау. Қазір орталықта әртүрлі бағыттағы 9 топ жұмыс жасайды. 30 штаттан тұратын арнайы мұғалімдер жұмыс істейді. Бұл психологтар, дефектологтар, логопедтер, нейропсихологтар және тағы басқа. Жеке сабақтарға арналған 13 аудитория бар. Бұл орталық даун синдромы бар балалармен жұмыс жасау жаңа бағытын бастады. Біздің Аманат ИК түзету орталығы мүгедек балаларды түзетумен және дамытумен айналысады. Бұрын біз аутизммен ауыратын балалардың көбірек біліктілік беретін болсақ, биыл біз Қостанай облысында жалғы жаңа бағыт аштық. Бұл жұмыс даун синдромы бар балалармен. Топта 8 бала бар. Бұл жалғыз бағыт болғандықтан біз жобаны жазып және кәсіпкерлік бөлімінен жабдық сатып алуға 5 миллион грант ұтып алдық дейді. Аманат ИК ерекшеліктері бар балаларға арналған түзету орталығының басшысы Айсұлу Күзембаева. Басшылық орталықтың бірінші қыркүйекте ашылуын символдық деп атайды. Өйткені мұнда арнайы дайындалған мұғалімдер балалармен айналысатын тәрбие сағаттары пайда болды. Басшылық бастауыш мектеп ашуға лицензия алуды жоспарлап отыр. Біз өз жұмысымызда қазіргі кездегі барлық технологияларды қолданамыз және біздің орталық бірегей екенін түсінеміз. Бүгін біз өз көзқарасымызды қалыптастырып жатырмыз және әр маман өз авторлық бағдарламаларын дайындайды. Болашақта біз тәжірибемізбен практикамызға сәйкес нұсқаулықтарды шығаруды жоспарлап отырмыз. Оның қалай жұмыс істейтінін және оны жұмыста қалай қолдану керектігін түсінеміз. Сондай-ақ жақын арада интернат үлгісіндегі жаңа ғимараттың құрылысы. Онда Айсұлу Күзембаеваның айтуынша ерекше қажеттіліктері бар жастар тұруға және оқуға мүмкіндік алады. Мұнда олар өздеріне күтім жасауда, тамақ әзірлеуді, тіпті ақша табуды үйренеді. Осымен бүгін хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.